Екінші амал – ұнамды әсер қалдыруға көмектесетін қарапайым амал. Нью-Йорктегі бір түскі асқа шақырылғандардың арасынан жуықта көп мұраға ие болып, қонақтарға ерекше әсер қалдыруға тырысқан әйелді көрдім. Жауһар мен інжуге, қымбат құндызға көп ақша жұмсағаны байқалып тұрды. Алайда оның түрінен өзімшілдік пен менмендікті көру қиын емес еді. Ол барлығына жақсы таныс, үстіндегі киімінен адамның бет-әлпеті маңызды деген қарапайым ережені түсінбепті. Чарльз Шваб бір сөзінде жай ғана жымиғанның өзі $1,000,000 тұратынын айтқан болатын. Швабтың барлық мінез-құлқы, шуақ шашар тұла бойы мен адамға ұнай білу қасиеті оның жетістігінің негізгі кілті болды. Өзіне тән осындай ерекше қасиеттерінің бірі оның адамды еріксіз баурап алар жымиысы еді. Адамның сөзіне қарағанда іс-әрекеті басқаларға көбірек әсер етеді, ал мейірлене жымиғаны «Сен маған ұнайсың», «Сенің арқаңда мен бақыттымын», «Сені көргеніме қуаныштымын» деген сөздері үнсіз жеткізіп тұрады. Бұл айтылғандардың айқын дәлелі ретінде тағы да иттердің қылығын еске түсірейік. Олар сізді көргенде қуанатыны сонша төбесі көкке жеткендей болады. Бұны көрген сіз де шаттыққа бөленесіз. Баланың шат күлкісі жайлы да солай деуге болады. Дәрігерге қаралу үшін ұзын сонар кезекте өздерін шақыруды тағатсыздана күтіп отырған түксиген түрлерді көріп пе едіңіз? Миссури штатындағы Рейтаун қаласының ветеринары көктемнің бір шуақты күнінде болған оқиғаны айтып берген еді. Бұл күні ит мысықтарына екпе салғызуға келген адамның қарасы көп болатын. Олар бір-бірімен сөйлеспеді. Әрқайсысы осы кезекте өткізген уақыттарында атқарып тастауға болатын. Сіресіп тұрған қыруар жұмысын ойлап бас қатырып отырды. 6-7 адам қалған кезде кабинетке 10 айлық баласын көтеріп, күшігін ерткен бір әйел кірді. Қызық болғанда ол ұзақ күткен үшін ызадан жарылардай болып отырған бір ер адамның жанына жайғасты. Сол кезде сәби тек өздеріне ғана тән риясыз күлкісімен әлгі адамға қарайды. Бұл адам не істеді дейсіз ғой? Ол да сәбиге мейірлене қарады. Сосын ол әйел мен оның балалары мен немерелері туралы әңгімелесе бастады. Кешікпей олардың әңгімесіне кабинетте отырғандардың барлығы қосылып кетті. Осылайша өлі тыныштық пен көңілсіздік бір сәтте ғайып болды. Алдамшы күлкі дегіңіз келе ме? Күлкі ешкімді алдамайды. Біз күлкінің жасанды болатынын білеміз. Біздің ашуымызды туғызатын да осы жасанды күлкі. Ал менің айтып отырғаным шынайы, адамдарға бақыт сыйлайтын күлкі. Мичиган университетінің психологы профессор Джеймс МакКоннелл күлкі жайлы өз ойымен бөліскен еді. Үнемі күлімдеп жүретін адамдар, дейді ол, басқаларды тиімді басқарып, оларға үлгі болады және балаларының бақытты болуына ықпал ете алады. Олардың саудада да жолы болады. Түксиген бетке қарағанда күлкі адам жайлы көбірек мәлімет береді. Жаза емес, мақтаудың тиімді тәсіл деп аталуының себебі міне осында. Нью-Йорктегі үлкен супермаркеттің кадр бөлімінің басқарушысы маған өзінің тымырайған философия докторын емес, бастауыш мектепті бітірмесе де, сүйкімді күлкісі бар қызды жұмысқа бірінші қабылдайтынын айтқан еді. Сырт көзге байқалмаса да, шынайы күлу немесе жай ғана жымиюдың өзі адамға қатты әсер етеді. ақш-тағы телефон компаниялар қызметтері мен тауарларын телефон арқылы сататын қызметкерлерге арнап телефон құдіреті деп аталатын ереже қабылдады. Бұл ереже бойынша телефонмен сөйлескен кезде адам жымиып тұруы керек. Телефонның арғы бетіндегі адам жымиысыңызды даусыңыз арқылы аңғара алады. Огайо штатының
Цинциннати қаласында орналасқан компаниялардың бірінің компьютер бөлімінің бастығы сирек кездесетін жұмысты атқаруға лайық адамды қалай тапқанын айтып берген есімде. Өзім басқаратын бөлімге жұмысқа алу үшін компьютер ғылымының PhD докторын жанталаса іздеп жүрген кезім. Ақырында Пердью университетін бітіріп жатқан білікті бір жігітті тапқандай болдым. Онымен телефон арқылы бірнеше рет сөйлескеннен кейін оған менің компаниямнан да үлкен танымал бірнеше компанияның ұсыныс жасағанын білдім. Сондықтан да ол менің ұсынысымды қабыл алған кезде төбем көкке жеткендей болды. Ол жұмысқа кіріскен соң одан неліктен менің компаниямды таңдағанын сұрадым. Сәл үнсіздіктен кейін ол маған былай деп жауап берді. Басқа компаниялардың менеджерлері телефонмен сөйлескенде олардың тарапынан еш жылылық байқамадым. Бұл маған өзімнің олар үшін жай бір бизнес операция екендігімді ұғындырғандай болды. Ал сіздің даусыңыздан мен өзімнің сізге шынымен де қажет екенімді байқадым. Компанияңыздың бір бөлшегіне айналғанымды сіз шынымен ақ қаладыңыз. Американың ірі каучук компанияларының бірінде директорлар кеңесінің төрағасы болып отырған адам өзі қалаған жұмысын көңілді жүріп атқармаған жанның жетістікке сирек жететінін байқағанын айтып еді. Өз саласының көшбасшысы деуге боларлық бұл адам арман мақсатыңа тек ауыр бейнет арқылы ғана қол жеткізуге болады деген ертеден келе жатқан қате ұғымға онша сене бермейтін көрінеді. Мен деген еді ол бірде. Өзінің жақсы көретін ісімен айналысудан ләззат алатын, жұмыс арасында әзіл-күлкіден бас тартпайтын, сол мінезінің арқасында біраз жетістікке жеткен адамдарды білемін. Еңбек етуді тек бейнеттену деп түсінетін, көңіл хошы жоқ адамдардың қандай жағдайда болғанын да көрдім. Олар үшін бизнес қызығын жоғалтты, ақырында жұмсаған күші далаға кетті. Адамдар сізді қуанышпен қарсы алсын десеңіз, оларды көргеніңізге қуанышты екеніңізді сіз де үнемі білдіріп отырыңыз. Бір топ іскер адамнан апта бойы кездескен жандардың барлығына күлімсірей қарап, сынақ нәтижесін курсқа келіп айтып беруін өтіндім. Қалай болды деп ойлайсыз, көрейік. Нью-Йорк биржасының маклері Уильям Штейнхарттың хатын алдым. Штейнхарт тап болған жағдайда ерекше деуге келмес, өйткені бұл жағдайды көптеген адам күн сайын бастан өткеріп жатады. Үйленгеніме 18 жылдан асты деп бастапты Штейнхарт хатын. Алайда осы уақыт ішінде әйеліме күле қараған кездерім сирек екен. Тіпті кейде ұйқыдан оянып, жұмысқа кеткенге дейін жақ ашпайтынмын. Қысқасы, мені мінезі жаман адам деуге болады. Сіз бізге күліп жүріңдер деп тапсырма берген соң, мен күліп жүруді осы аптадан бастаймын деп алдыма мақсат қойдым. Келесі күні таңертең шашымды тарап тұрып, айнадағы түксиген түріме қарап өзіме былай дедім. Билл, бүгін сенің томсырайған түріңнен арылатын күнің, және бұл істі дәл қазір бастайсың. Таңғы асқа отырған кезде әйеліме қайырлы таң жаным деп сәлем беріп, оған күлімсірей қарадым. Сіз әйелімнің таң қалуы мүмкін екенін ескерткен болатынсыз, алайда жағдайды жете бағаламапсыз. Бұл сөздер әйелімді есеңгіретіп тастады десем де болады. Таң қалғаны сонша, тіпті не деп жауап қайтарарын да білмей, маған жалтаңдап қарай берді. Мен оған бұдан былай бұл жағдайды әдетке айналатынын ескерттім де, және күнде таңертең әйеліммен осылайша сәлемдесетінін болдым. Осылайша жылы шырай танытып, айналасы 2 айдың ішінде отбасыма қуаныш сыйладым. Жұмысқа кетіп бара жатып, көп пәтерлі үйіміздің лифт операторына күлімсіреп қайырлы таң деп амандасамын. Швейцарға да жымия қараймын. Метрода жолақысына алатын кассир қызға күлімсіреп амандасамын. Биржаға келген кезде бұрын менің күліп жүргенімді ешқашан көрмеген адамдарды таң қалдырып, күлімдеп сәлем беремін.
Көп ұзамай мен айналамдағыларды да маған жымиып қарай бастағанын байқадым. Егер кімде-кім маған шағым айтып, немесе реніш білдіріп келер болса, мен оларды күлімсірей қарсы аламын. Оларды тыңдап отырғанда да күлімсіреп отырамын. Ал бұл даулы мәселелерді шешуде маған жақсы көмектеседі. Осы күлкінің, осындай көңіл күйдің маған көп кіріс әкеліп жатқанына еш күмәнім жоқ. Бір кабинетте екі брокер болып отырамыз. Мінезімде болып жатқан өзгерістерге қанағаттанғаным сондай, бірде мен оған адамдармен қарым-қатынас өнерінде ашқан жаңалықтарымды айтып бердім. Ал ол кабинетте бірге пайдалану жөнінде сөйлесуге алғаш келген кезде мені өте қазымар жан екен деп ойлапты. Тек жуықта ғана ол ойынан айнығанын әңгімелеп берді. Күліп жүру маған расымен де жарасатынын да ескертуді ұмытпады. Сондай-ақ мен адамдарға сын айтуды да тоқтаттым. Ұрысқаннан гөрі мақтау сөздерді көп айтатын болдым. Өзімнің нені қалайтынымды мүлдем еске алмаймын. Есесіне басқалардың ойын түсінуге тырысамын. Осының барлығы өмірімді түбегейлі өзгертті десем артық айтқаным емес. Енді мен мүлдем басқа адаммын, енді мен бұрынғыдан бақытты, бұрынғыдан баймын, ал бұл адам үшін ең басты нәрсе бұл нағыз құндылық. Күліп жүргіңіз келмей ме? Ондай жағдайда не істеуге болады? Ең алдымен күлімсіреуге тырысып көріңіз. Жалғыз болсаңыз, ысқырыңыз немесе ән айтыңыз. Өзіңізді бақыттымын деп елестетіңіз. Сол кезде шынымен де бақытты екеніңізді сезіне бастайсыз. Танымал психолог, философ Уильям Джеймс былай дейді: көп адам әрекетті көңіл күйдің салдары деп ойлайды, бірақ шындығында олар өзара байланысты дүниелер. Іс-әрекетімізді тікелей бақылауда ұстау арқылы еркімізге бағына бермейтін көңіл күйді де реттей бастаймыз. Олай болса, көңіл күйді көтерудің тиімді амалы көңіл қошымыз жоқ болса да бәрі жақсы адамдай өзімізді көңілді сезінуге мәжбүрлеу. Адамдардың барлығы бақытты болуға ұмтылады, ал сол бақытты табудың ең сенімді жалғыз ғана жолы бар. Ол ойыңды басқара білу. Бақыт сыртқы жағдайға байланысты емес, ол адамның ішкі жан дүниесіне, сезіміне байланысты. Сіздің байлығыңыз да, мансабыңыз да, қайда жүргеніңіз де бақытты ете алмайды. Тек ойыңыз ғана сіздің бақытты болуыңызға немесе болмауыңызға тікелей әсер етеді. Мысалы, екі адам бір жерде және бірдей іспен айналысады делік. Олардың жалақысы да, қоғамдағы орны да бірдей. Соған қарамастан олардың бірі екіншісіне қарағанда бақыттырақ. Неліктен? Оның себебі олардың ойы мен көзқарасы әртүрлі. Нью-Йоркте, Чикагода немесе Лос-Анджелесте қаншама бақытсыз адамды көруге болатын болса, адам төзгісіз тропиктік ыстықта қарапайым құрал саймандарына сүйеніп жан бағып жүргеніне қарамастан, өздерін сондай бақытты сезінетін сіңірі шыққан кедей шаруалар да аз емес. Жақсы немесе жаман деген нәрсе жоқ. Оны осылай айырып көрсететін біздің ойымыз ғана. Бұл керемет сөздің авторы Шекспир. Эйб Линкольн адамдар өздерін қаншалықты бақытты сезінсе, соншалықты ғана бақытты бола алады деген екен. Оның айтқаны рас. Оның бұл айтқанын дұрыстығына мен Нью-Йорктегі Лонг-Айленд теміржол бекетінің жанынан өтіп бара жатып көз жеткіздім. Тура менің алдымда таяққа, балдаққа сүйенген 30-40 жастағы мүгедек бала асқан қажырлықпен сатымен көтеріліп келе жатты. Бір баланы көтеріп алған. Жағдайларына қарамастан олардың көңілі де қуанышқа толы жүздеріне қарап қайран қалдым. Бұл жайлы олардың жанындағы ер адамнан сұрағанымда ол: «Иә, өмір бойы мүгедек болып қалғанын білген бала алғашында қатты күйзеледі. Күйзелістен арылғаннан кейін тағдырына мойынсұнып,
басқа аяқ-қолы сау балалардай бақытты күй кешеді деп жауап берген болатын. Осы балалардың алдында бас киімімді шешіп тағзым еткім келді сол кезде. Бұл жағдайдан мен үлкен сабақ алдым және оны ешқашан ұмытпақ емеспін. Жабық бөлмеде бір өзің ғана отыру адамды жалғызсыратып қана қоймайды. Сондай-ақ ол компанияның басқа қызметкерлерімен қоян қолтық араласып, бірлесе жұмыс істеу мүмкіндігінен де айырады. Мексикалық Мария Гонсалес ханым тура осындай жағдайды бастан өткізді. Ол бір бөлмеде иін тіресіп әңгімелесіп, көңілді отыратын әріптестеріне қызыға қарайтын. Жұмысқа тұрған алғашқы аптада дәлізден өтіп бара жатып олар жаққа қарамауға тырысатын. Бірнеше апта өткенде ол Мария, бұл әйелдер саған өзі келеді деп күтпе, шығып өзің барып жолық олармен деп өзін қайрайды. Келесі жолы кулерге су алуға барғанда кездескен адамдардың бәріне күлімдей қарап, жағдайыңыз қалай деп сұрайды. Жауап көп күттірмейді, басқалар да онымен күліп, амандасып, әлем өзгеріп сала бергендей болады. Жұмыста басқа мәнге ие болады. Кешікпей ол таныс тауып, тіпті кейбірімен дос та болып кетеді. Жұмысы да бұрынғыдан да қызықтырақ бола түседі. Төменде берілген Элберт Хаббардтың даналық сөзіне зер салып оқып көріңіз. Алайда оны өмірде пайдаланбасаңыз құр оқудан еш пайда жоқ. Көшеге шыққанда басыңызды тік ұстап, кеудеңізді кере тыныстаңыз. Таза ауадан, күн шуағынан нәр алыңыз. Достарыңызды күлімсірей қарсы алып, олардың қолын шынайылықпен қысыңыз. Түсінбей қалар деп қорықпаңыз. Ал дұшпандарыңыз жайлы ойлап, бір минутыңызды да сарп етпеңіз. Бастаған ісіңізді соңына дейін қалай жеткізуге болатыны жайлы ойланыңыз. Тек сонда ғана бағытыңыздан ауытқымай, діттеген мақсатыңызды бетке ұстайтын боласыз. Санаңызда тек қол жеткіңіз келетін маңызды да мақтанарлық істеріңіз болсын. Уақыт өте келе мақсатыңыздың орындалуына қажетті барлық мүмкіндікке қол жеткізгеніңізді байқайсыз. Өзіңізге қажетті қалыпты сақтаңыз, жігерлі, ашық және көңілді болыңыз. Болашақта өзіңіздің қандай адам болғыңыз келетін көзіңізге елестетіңіз. Сіздің арманыңыздағы адам күндердің бір күнінде нақты адамға айналады. Ой шексіз құдіретке ие. Сондықтан өзіңізге дұрыс көңіл күй сыйлаңыз, ашық жарқын жүріңіз. Барлық нәрсе қалау арқылы іске асады, ал әр шынайы тілектің іске асатын күні болады. Жүрегіміз кенені қаласа, біз соған қол жеткіземіз. Олай болса, басыңызды тік ұстап, кеудеңізді кере тыныстаңыз. Көп жасаған көнеки қытайларды нағыз дана адамдар деуге болады. Олардың керемет бір мақалы бар. Жүзіңізде күлкі болмаса, дүкеніңізді ашпай-ақ қойыңыз. Осы мақалды әр адам көзіне бірден түсетін жерге қойып жазып қойғаны абзал. Жылы жымию, жан дүниеңіздің кілті, өзгелерге қуанышты, күлкіңізді сыйлай арқылы маңайыңыздағы адамдарды шуаққа бөлейсіз. Басқалардың түюлі қабақтары мен тұнжыраған түрлерін ғана көріп жүрген адамдар үшін сіздің күлкіңіз бұлт арасынан шыққан күнмен тең. Әсіресе бастағы клиенттер, мұғалімдер немесе балалар тарапынан мейірім таппай жүргендерге өздеріне арналған жылы күлкі әлі де үміттен бар екенін және қуанатын сәттің жақындағанына хабар береді. Бірнеше жыл бұрын Нью-Йорктегі әмбебап дүкендердің бірі мерекелік акциялар кезінде қызметкерлердің тыным таппай жұмыс істейтінін клиенттеріне түсіндіру үшін төмендегі қағидаларды қағазға жазып, қабырғаға жапсырып қойыпты. Мерекелік кезінде күліп жүрудің маңызы. Күлкіні сатып алмайсыз, бірақ оның құны жоғары. Күлкі сыйлаған адам төңірегін байытады, бірақ өзі кедей болып қалмайды. Күлкі бір сәттік болғанымен ешқашан ұмытылмайды.
Ең бай адамның өзі күлкісіз өмір сүре алмайтыны сияқты, күліп жүретін адамның кедей болғаны жоқ. Күлкі үйге бақыт әкеліп, іскерлік қарым-қатынасқа жылылық сыйлайды, ал достықты шыңдай түседі. Күлкі шаршағанға демалыс, қайғырғанға шуақ, ауырғанға шипа болатын табиғаттың ең басты байлығы. Бірақ оны сатып ала алмайсыз, қарызға бере алмайсыз, оны ұрлап та ала алмайсыз. Оған тек шынайы сыйласа ғана қол жеткізесіз. Мерекелік акциялар кезінде қарбаласта сатып алушылардың көптігінен шаршаған сатушылардың бірі сізге күлімсіреп жауап беруге шамасы келмесе, сізден оған жылы шырай танытуыңызды өтінеміз. Өйткені берері қалмаған адам ғана күлкіні қажет етеді. Екінші қағида: күліп жүріңіз.